Selamet sizlerime görürümendir. Bugün sizlerimin Последний человек на Земле serialının 13, 14, 15 serialarına şov жасаймыз. Тенди әдеттегісі қырып жоюмен шұғылдам жатқанда Жан-Жар келіп, Жан, сенен өтініш бар еді. Біраздан бері екіқабат бола алмай жүргенімді білесің. Сол сенің ұрығыңды тексеру керек еді деп еді. Тенди айналайына қайда асықсың өліп бара жатсың десе, Кэрол Филипті қараса, кеше ғана тірі еді, бүгін табытта жатыр. Қазір заман қиындап кеткен деп наразылық білдіреді. Ол жарайды деп ойынын жалғастырып, миллион доллар тұратын құнды суретті байқауыста тесіп алады. Мына жақта тол, тағы да Гейл бөлмесінен тірлігін аяқтап алып шығып, рахмет досым, сенің лосьоның маған көмектеседі деп шық келе жатыр еді. Мелисса тағы да келіп, кеттік қасыма. Күшті нәрсе көрсетем деп қырындап еді. Еркек, а, иә, кейіндеу деп онша мән бермейді. Тенди Кэролға ұрығының экземплярын тапсыру үшін жаман журналдарға көз салып, ұятсыз бір нәрсе жасайын деп жатыр еді. Кэрол келіп, қош ақаным, одан да мен салған суреттерге қарап істе деп арнайы бөлмеге алып келіп, ақш тарихындағы ең маңызды әйелдер салған бөлмеге кіргізіп, қозған шығарсың, ә? Ал іске кірістеп тастап кетеді. Тенди, фантазияң керемет екен деп іштей ойланып қалады. Тот Гейлге кірмес бұрын, бәрін былш етіп бетіне айтып тастайым да дұрыс жолға түсемін деп кіріп еді. Гейл оған, мен көрдің манекенін лақтырып тастадым. Енді сен менің манекенімсің деп, еркекті одан сайын қоздырып, ойын айтқызбай, анандай мен айналысып кетеді. Мелиссаға да солай келіп еді, ол да аузын жауып, құшағына алып алады. Міне, жер бетіндегі жалғыз еркек болсаң, сондай болады екен. Тенди мен Кэрол әлгі тесттің нәтижесін көріп, бір линиясы шықпаған соң, Тенди, ей, қой, өтірік мынау, менің ұрығымның сапасы керемет қой деп сене қоймайды. Сосын еркек махаббаттан шаршап тынған Тотқа келіп, маған көмектесші деп сұрайды. Тот, тоқсты, күні бойы онсыз ондаймен айналысып, күш қалмады. Негізі мен таза күнәһар болдым ше, қалай тоқтасам болады деп сұрап еді. Арғы жақтан Гейл айқайлап, Тот, маған көмектесші деп шақырып алады. Ол болса, тағы да ма, шаршап кеттім ше, әкел шықтыңды деп оны алып, зорға қимылдап әйелге кетіп қалады. Кешке Кэрол күйеуінен, осы сен ана жерінен жарақат алмап пең десе, күйеуі мектепте балдармен ана жерінен жақсылап тұрып бір ұру керек болған ойын ойнайтынымыз болмаса, басқа ешнәрсе жоқ деп әйелді шок қылады. Сосын Тоттікін алып тексеріп көріп еді, оныңкі позитивті нәтиже береді. Сол арада Кэрол келіп еді, Тенди тестті жасырып қалады. Ертес нерв болып жүрген Тотқа Эрика келіп, Филипп өлмес бұрын бала тусам, оны сен бақсын деп өсет айтып кетіп еді деп, артынша екеуі күтпеген жерден сүйісіп кетіп, Эрика вау деп қалады. Тот сосын жағаға жүгіріп келіп, өлең үшін саған қанша әйел сүйу керек деп өзін өзі айыптап жатыр еді. Гидроциклді көріп қалып, соған қадамдап кетеді. Тенди өліп тұрып, Кэролдың салған суреттеріндегі әйелдерге қарап, барынша тырысып жатыр. Бірақ болмай жатыр. Ал су бетінде кезінде Тенди қол жеткізе алмаған арман, барлық әйелдермен жатып шығу миссиясын асып түсіп орындап тастаған Тот, неткен албасты едім деп гидроциклмен ұшып бара жатыр. Екі еркек өздерінің әйелдерін ренжіткендері үшін бала сияқты еңіреп айқайлап жатыр. Болмаған соң еркек әйелін алдап, оған Тоттың нәтижесін әкеліп береді. Кэрол болса, барлық күнә менен екен ғой деп өзін біртүрлі әдістермен емдей бастайды. Кейіндеу екі Т шыдай алмай жағада жайғасып алған әйелдерге барлық шындықты айтып бастағылар келеді. Тот, Мелисса, сені алдап Гейлмен, Гейл, сені алдап Мелиссамен жатамын және де Эрикамен сүйістім деп өкінішін білдіреді. Әйелдер қалай бізге шөп салдың деп ренжіп еді. Еркек, бұның барлығы сендер үшін істедім, уайымдамаңдаршы, барлықтарыңа жетемін, барлықтарыңды сүюге тырысамын деп не айтқан өзі де түсінбей алады. Тендидің кезегі келіп, Кэрол, мен бедеуімін деген сол еді. Кэрол жоқ деп еді. Тенди кешіріш десе, жоға артыңа қара десе, анау алыстан бір силуэт көрінеді. Тенди көді бір нәрсе сезгендей жүгіре бастайды. Ағасы Майк екендігін көріп, тағы да қатты жүгіріп, құшақтайды ма деп ойлап қалып едік, еркек барады да бақ етіп бір жерінен жақсылап соққы жасайды. Кішкентай кезімде Кристина менен тартып алғаны үшін міне ал деп еді. Қуасың ба? Адамзаттың барлығы өлген соң космостан түсіп сені құшақтайын десем, сенің істегенің не мынау деп шынданып, екеуі кішкентай балалар сияқты болмашы нәрсеге ерегісіп төбелесе бастайды. Сосын сол арада бір бірінен кешірім сұрап жылауға кіріседі. Тенди басқаларына оның менің інім Майк деп таныстырып, кешкі аста Майк, тосонда біз Малибуға кеттік деген хат тауып алып, міне сол арқылы келдім деп қуанышын жасырмайды. Сондай ақ ол Тендидің қылықтары, қызығушылықтары жайлы, тіпті оның лақабаты көтпоқ екендігін айтып, басқаларының ішек сілесін қатырады. Одан кейін Тотқа әйелдер кезек-кезек келіп, сенің жағада айтқанымен өсекте келіспейміз деп аузын жауып тастайды.
Жатарда інісіне келіп, оны әдейі диванға жатқызып, ренжіген сымақ болып тырысып қалады. Әйеліне келсе, Кэрол, бота ханым, уайымдамаш, бала туғыз алмасаң да, саған ренжімеймін. Басы бір-бірімізді сүйеміз деп жұбатады. Тенди таңертең тұрса, барлығы Майктың әзіліне күліп, оны көтпоқ деп мазақтай бастайды. Тендидің ығыры шығып, міне саған деп ішкемін шешіп, оның тап-таза екендігін көрсетпекші болады. Кешке Майк барлығына алғысын білдірмек болып, жағажайда арнайы кеш өткізеді. Майк пен Кэрол жылы әңгіме айтып тұрады, Тенди келіп, «Я-я, керемет әзіл». Бірақ Майк, Кэрол мені кекендігін ұмытпа жарайма деп қызған қояды. Барлығы оттың айналасына жиналып, тоттың екі жағында Мелисса мен Гейлдің жабысып отырып алғандығын көреміз. Майк гитара алып, ғарыш туралы әдемі әндетіп беріп еді. Әлбетте, оны көре алмайтын Тендиден басқасының барлығы көздерінен жас жіберіп, оны құшақтап жұбата бастайды. Азанда Тенди мырза келіп, кешек түндегі отырыс жай ғана репетиция еді. Бүгін сендерге таза концерт ұйымдастырамын деп әдеттегідей жыртыла бастайды. Ең қызығы сәлден соң басталады. ТВ-дан жануарлар жайлы бағдарлама көріп отырып, жылап отқан Тотқа Мелисса мен Гейл келіп, «Ал жарайды ал, сенің айтқанмен келісеміз» деп еркекті қуанттырып жібереді. Оның орнында Тенди болса, байғұстың жүрегі жарылып кететін шығар. Кешке Тендидің жеке концертіне халық зорға жиналып, «Ұйқас жоқ» әндерін айтып бастап еді. Майк тұрып алып, қалжыңдай бастайды. Тенди, «Не болсағын? Иә, менен ақылды. Әзіл жақсы айтып, жұмысың жақсы. Қыздарында менің көп болған шығар. Бірақ сенің де кемшілігің бар» деп, әрбір минусын айтып, аяғында, «Әжеміз өлер аузында жатқанда, сен басқа жақта қытып жүргенің есіңде ма» деп, Майкты ренжітіп, концерттің батышын шығарады. Түнде Мелисса, «Ей, ініңді олай ренжітудің керегі жоқ. Ертең тұр да, кешірім сұра» дегенде, еркек жарайды деп, жатып, азанда тұрып, тісін жуайын деп айнаға қарап қалса, көзі шығып кете жаздап, басқа бөлмеде отқандыра келсе, олардың жақтары түсіп кете жаздайды. Неліктен екендігін міне көріңіздер. Кэрол келіп еді, Майк, «Ей, мен істедім» деп, беті қызармай отыра береді. Тенди кетіп қалып еді, басқалары өздерін ұстай алмай, тарқылдап күліп жібереді. Кейінірек әйелі, «Ой болды, теңде теңсіңдер» деп еді, Тенди, «Жоқ, ойын енді басталды» деп, арам ойын іске асырмақшы болады. Түнде інісінің төсегіне, оның аллергиясы бар ағаш бөлшектерін сеуіп жатыр еді, ар жақтан бір сыйды көріп, сыртына Майктан Тендиге тосын сый, Рождествоға дейін ашуға болмайды деп жазып қойыпты. Тенди, «Ха-ха, мені ақыма көріп тұр ма, ашпаймын» деп кетіп бара жатыр еді, ол шыдай алмай, қайтып келмесе Тенди болар ма еді. Қорапты ашып еді, ақшалар жатыр екен. Алып қалып еді, бетіне сүртілсе кетпейтін қап қара бір нәрсе сеуіп кетеді. Ертес басқалары әңгіме айтып тұрады, еркекті көреміз. Бетіндегі бояуды жуып тастау мүмкін еместігін түсініп, клоундар сияқты аппақ бір нәрсе жағып алыпты. Інісінен ұйқым қалай өтті деп еді, Майк, «Басқа үйге ауысып едім, ұйқым керемет өтті» деп Тендиді іштей қапаландырады. Мына жақта екі әйелмен жап жүрген Тотта әлек болып жүр. Гейлге, «Мелисса мен былай істейміз» деп оны қызғандырып, Мелиссаға Гейлмен былай істейміз деп оны қызғандырып, екеуін де бұл әрекетке келіскендеріне өкіндіріп жүреді. Тенди болса, Майктың үйі қайда екендігін білмек болып, бұтақтардың арасында маскировка киім киіп алып, артынан еріп, кешке білдірмей кірем деп еді, Майк есігіне бөтелгілер қойып, солар құлап, дауысы шығып, қарап қалса інісі бәрін біліп тұр екен. Тенди әдеттегідей себеп салар жоқ сылтаулар айтып, ақтала бастайды. Інісі, «Пакеттегі улы бұтақтар екендігін білемін, енді мен де сазайын деп беремін» деп, зұлым кейіпкерлер сияқты стилде кетіп қалады. Тенди азанда ұйқысынан рахаттанып тұрып жатыр еді, деп бақ етіп құлайды. Ары қараса, столда жазу тұр. Ал онда төбеге және солға қара деп жазылыпты. Қарап қалса, інісі оған аты жоқ саусағын созып тұр. Тенди оған құммен атып еді, Майк, «Болды, осы құм шашқаның ішінде кек алам» деп кетіп қалады. Тенди, «Қойшы болды, жетер енді» деп жыланқылайды. Үйде жүргенде Тендиге Тот келіп еді, есуас еркек үркейін күшіктер сияқты шіңкілдеп, «Досты, маған көмектесші» деп өтіне бастайды. Ол достысы да, «Жоқ, менің үш қатыным бар, саған қазір уақытым жоқ» деп оның жынына тиеді. Сәлден соң қараса, шкафта тығылып жатыр екен. «Ал жарайды ал, көмектесен» деп ақыры келіседі. Сосын кітап оқып отырған Майкке Тенди келеді. Қасында Тот. «Е, ол да бетінің жартысын түгелмен қырып тастапты». Майк, «Оху, екеуіне қарсы тұра алмаймау, жеңілдім» деп үндемей кетіп қалады. Кешке Кэрол оған оны жібіту үшін кішкентай кезінде бірге түскен суреттерді көрсет деп кеңес береді. Кейіндеу інісіне келіп, «Сен ғарышта болғанда ата анамыз саған арнайы жазып кеткен хат бар. Егер маған пранк жасасаң, оны жағып жіберемін» деп қорқытады.
Кейін Майк оның көмегін сақ Тендидің сейфіне толған жыл жада салып еді. Ол ашыла салады. Анас жазған хатын беріп тұрып оқып жатыр еді. Астына көз салса, бұны Тенди жазып қалдырған екен. Еркектің өзі де сол сәтте келіп қалып, аха, оқысың ғой ақыр деп мазақ қылады. Майк ренжіп кетіп қалады. Кейінірек Тот сөйлесіп отырған әйел қауымына келіп, Кэрол, бала туа алмай жүрсеңдер, мен көмектесем. Мелисса, махаббат жетіспей жүр ме? Оны да беремін. Гейл, төсектес еркек керек па? Мен бармын. Эрика, балаңды астыру керек па? Көмек қолымды беремін. Барлығына жәрдемдесуге дайынмын деп, әйтеуір бұл да қоя қоймайды. Тенди інісіне кішкентай кезіндегі суреттерін алып келіп, кешірім сұрап татуласады. Бірақ шығып бара жатқанда үстіне әк төгіледі. Майк, кешір, қайда татуласамыз деп ойламадым деп күлімсірейді. Мына жақта ауыр түрмен тамақтан отырған Тотқа Кэрол келіп, Тенди екеумізге бала істеп берші деп еді. Тот іскер түрмен, болды Кэрол, бір ауыз сөзің ғой деп жауап қайтарады. Достар, келесі бөлімі шыққан қаласаңыздар, менің Бай Студио видеомонтаж каналыма өтіп, подписчиктерді 700 адамға жеткізіп тастайық.